Сәлеметсіз бе, асыл? Сәлеметсіз бе? Жаңа Астана Ардың басынан бастап оқысаңыз шок боласыз ғой. Обиженный ғой, еркек затына сақалға тиісті, мұсылмандарға тиісті, сосын дүнгандарға тиісті. Оның несі шыдамайды, көтені шыдамайды эфирға кіріп бетін көрсетуге. Міне мен тұрмын, мен тісімді қисық кір алын дейсің. Иә, тісім қисық алын дейсің. Тіс қисық адамның проблемасын шешпейді. Адамның санасы сана берсін адамға. Сана бермесе, онда менің санам жоқ болып түсіндір жасыға ақылыма қонбайды. Сол үшін Астана Ар бірінші санаңды түзет. Иә, дұрыс айтасыз. Түзетуіңде қажеті жоқ деп ойлаймын. Мына жақта екі адам тұр. Біреуі мұсылман, тенгриандар санасы бүйтіп кеткен, сөйтіп кеткен дейді. Мына жақта тенгриан тұр, екеуі бір бірімен қырылып жатыр да. Ради бога, діндерің бар ма, көттеріңді қысыңдар и все. Сәлеметсіз бе, қана қалыңыз қалай? Уағалейкумассалям. Не үшін құрылып жатсыздар тағы? Жаңа ар жақта қазақтар тағы бір бірімен құрылып жатыр. Құдай сақтасын. Сабыр бер. Айтақта. Асыл. Иә. Қазақтар бір бірін өлтіру күні бойы. Адрес бер, телефон бер деп бір болмайтын бір орыстар үшін, Россия, орыс емес, Россия үшін, Ресей үшін құрылып жатыр. Біреу Ресей молодец. Құрылып жатқан жоқпыз біз, жай ғана әңгімелесіп отырмыз. Мында сәлеметсіз бе? Үлкен кісілер қой десең қоймайтын кісілер бар ғой. Бір-бірін өмір бер, адресін бер деп. Короче, бір Ресей федерациясы үшін бір-бірін өлтірмекші болды.